Коронавирус шықтырған азаматтардың 80% екпе алмағандар. Ал Алматы бойынша жалпы тұрғынның 40% вакцина салғызбаған. Ресми директор қаладағы санитарлық-эпидемиологиялық бақылау департаменті ұсынды. Осыған байланысты талаптармен тағы бір мәрте танысу үшін маманмен тікелей байланысқа шыққалы отырмыз. Саят Мырза, қалада карантиндік шаралары қатаңдатылды. Осыған толығырақ тағы да тоқталып өтсек, одан бөлек мониторингтік топтардың жұмыстары қайтадан жандана ма? Айылым, бүгінен бастап Алматы қаласында санитарлық бас дәрігердің қол қойылған қаулысы күшіне енді. Ол қаулыға байланысты көпшілік жерлерде бетперде тағу кеңес берілген, және де абсолютті түрде денсаулығына байланысты екпе алуға, вакцина алуға болмайтын адамдар оқшауланады, қашықтықтан жұмысқа көшіріледі, және ауырлармен жақын контакты, жақын қарым-қатынаста болғандар оқшауланады, және қашықтықтан жұмысқа көшіріледі. Енді мониторинг топтарына келетін болсақ, ол мынау ведомство аралық комиссиясының шешіміне байланысты енгізілетін болады. Әзірше бұл мониторинг топтардың жұмысы жанданған жоқ. Түсінікті. Бірақ қазір қалада анықталған штамм қандай? Жалпы мегаполистегі ахуалға тоқталып өтіңізші. Бұл аурудың осы маусым шілде айында өршіп тұрған себебі, мынау біріншіден стелс-омикрон арамызда халықтың арасында жүріп жатыр. Біріншіден, екіншіден вакцина деңгейі, вакцина алған ұжымдық иммунитет төмендеп кеткен. Сол себептен бұл аурудың өршуі байқалуда. Ал енді және де мынау жазғы демалысқа байланысты халық ара бір-бірімен қарым-қатынасы көбейген, каникулға балалар шыққан, сол себептен аурудың өршуі байқалуда. Жақсы, рахмет, Саят Мырза, жауабыңызға алғыс білдіреміз.